Ақтаудағы кардиохирургиялық орталықта жыл басынан бері 65 науқастың жүрегіне ашық операция жасалды. Олардың арасында туылғанына 3 күн болған нәресте де бар. Ал биылдан бастап сырқаты сыр берген көрші елдің азаматтары да жүрегіне операция жасату үшін мұнайлы өңірге арнайы ат басын бұра бастады. Алтын қолды адал маман Нұрлан Тілеп басқарған ұжым бүгінде талай жанның ажалына араша түсіп жүр. Жүрегі уже қысқарып келе жатыр, орнынан жайлап келе жатыр. Ана салған шунттар бәрі жұмыс істеп жатыр. Сосын бір қақпақшасын олар оңдады ғой, жалпы тілмен айтқанда. Сол қақпақшы жақсы жұмыс істеп жатыр. Дәрігер әрі басшы Нұрлан Тілепов кабинеттен емес науқастардың жанынан жиі табылады. Әр бөлмені аралап сырқаттардың жағдайын сұрайды. Науқастың денсаулығы ғана емес шаруашылықтың жайы да талқылаудан тыс қалмайды. Сол жұмыста берілген жұмыс істеу керек. Қазіргі таңда, қазіргі мен тек қана дәрігер емеспін, менеджер ретінде жұмыс істеп жатырмын. Үлкен облыстық аурухана, оның ішінде мыңға жақын адам жұмыс істейді. Жылына біз 15 мың адамға медициналық қызмет көрсетеміз. 6 мыңдай ота жасалады. Нұрлан Тілепов Маңғыстауға белгілі кардиохирург. Оның бастамасымен өңірде кардиохирургиялық орталық құрылып, тұңғыш рет жүрек қан тамырлары ауруларына коронография жасау ісі қолға алынды. Жасанды қан айналым жүйесі арқылы ашық жүрекке операция да істеліп жатыр. Маңғыстаулық дәрігерлер туылғанына 3 күн болған сәбидің жүрегіндегі ақауды да емдеп жазған болатын. Нәтижесінде денсаулығы сыр беріп, сырқаты қинаған науқастар алысқа сабылмай ақ жергілікті жерде емделуде. Қазір алып жатқан еміміз өте сапалы. Мына докторлардың, медперсоналдың деңгейі өте жоғары. Себебі енді салыстырғанда да ота өткізгенде де, анестезия өткізгенде де тез оятып, тез қолданып, ешқандай бөлек қиыншылық көрген жоқпыз. Алысқа барып, ол үлкен нәтиже күтіп керек жоқта біздің облыста үлкен орталық ашылғанын соны пайдалану керек. Нөмірі 7-ші операция жасау бөлмесі өмір мен өлім үшін арпалысатын мекен. Қазір хирургтар небары 5 айлық баланың жүрегіне операция жасауда. Науқастың жағдайы ауыр, жүрегінің үш жерінен ақау табылған. 6 сағатқа созылатын операцияда барлығы 12 дәрігер сәбидің өмірі үшін күресіп жатыр. Күрделі операцияға кардиохирург Нұрлан Тілепов жетекшілік етуде. Қарамағындағы дәрігерлердің қолы жеңіл, білім қоры да қомақты. Болашақ бағдарламасын бітірген білікті мамандардың арқасында өңірде жүрек қан тамырлары ауруларының барлық түріне операция жасалады. Енді хирургтар жүрек алмастыруды меңгермек. Қазіргі таңда жылына біз 300-ге таман жүрекке ашық ота жасаймыз, 200-ден астам стентирование жасаймыз, тағы да басқа интервенциялық манипуляцияны өткіземіз. Жаңадан инновацияларды, оны бәрін қарап зерттеп, енгізуге атсалысу керек. Адамға көмектесу, адаммен қиын жағдайда бірге болу болса, медицинаның мақсаты. Ғазиз жүректі алтын қолды дәрігер, қызметкерлер де халықтан Нұрлан Тілеповті осылай бағалайды. Аурухана директорының ендігі арманы алдағы 3 жылда медициналық қызмет сапасын халықаралық стандартқа көтеру. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Ақтау қаласы 24 кейзет.